Жалғастырайық, Елорда маңында дабыл қағылып, зымыранды кешен іске қосылды. Қауіп жоқ, бұл тек дайындық. Әуе қорғанысының әлеуетін әріптесімізде бағамдап қайтты. Қорған Қонысбайұлы сөз алады. Қауіптің зоры көкті. Осы біздің әуе қорғанысымыз қаншалықты мықты. Қарулы күштердің әуе шабуылына қарсы тұратын әскери бөліміне бардық, стратегиялық нысанның қызметін көрдік. Біз Елорда іргесіндегі Ақмол елді мекеніне келдік. Мұнда бас қаланың әуе кеңістігін бақылайтын радиолокациялық станция орналасқан. Қазір мұндағы жұмыспен егжей-тегжейлі танысатын боламыз. Енді станция жайында қысқаша мәлімет беріп өтсеңіз. Радиолокациялық станция Нұр 2015 жылдан бастап бізде орнатылып тұр. Сол кезден бастап жауынгерлік кезекшілік тұр. Олай болса ішке кіріп станцияны көзбен көрейік. Радиолокациялық станция дегеніміз осы. Бұл кешен Елорда кеңістігінде ұшып жүрген, ұшып келе жатқан әуе кемелерін бірден анықтайды. Сұрақ, бұл кешен нақты қанша шақырымға дейін ұшақтарды анықтай алады, яғни радиусы қанша бұл? Осы радиолокациялық станция нысаналарды 5 километрден 470 километрге дейін анықтайды. Және де максималды анықтайтын биіктік 30 мың метр. Антеннан айналатын жылдамдығы минутына 6 ағырып жасайды. Шамамен 500 шақырымдағы нысанды қалт жібермейтін радиолокациялық станцияны Қазақстан мен Франция бірлесіп жасаған. Кеңістікте рұқсаты жоқ ұшақ көрінсе белгі беріп дабыл қағылады. Сарбаздар бұл нысананы шұғыл жоюға тиіс. Дабыл қағылған соң S-300PS зениттік зымырандық кешені іске қосылады. Әуе шекарасын бұзған ұшақ немесе ұшу аппаратын зымырандар қағып түсіреді. Бетін аулақ қылсын, алда жалда бір шындап қауіп туындайтын болса, неше минуттың ішінде сол қауіпті тойтаруға болады? Кезекші алсам 10 минутта дер кезде жұмыс орындарына келіп, соған дайын болу керек. Сол әуе кеңістігі бұзушылыққа жол бермеу керек 10 минут уақыттың ішінде. Ал 5 минутта деген бізде кәдімгі нормативқа біз 5 минутке ол жұмылдырыламыз. Мұндағы зениттік кешендерден атылған зымыран 75 шақырымға дейін ұшады. Осы кезге дейін Саршыған полигонында бірнеше мәрте сыналып, тексерістен өткен. Қорған Қонысбайұлы, Жандос Битабаров, хабар 24.